Солтүстік Қазақстан облысында 200-ден аса тұрғын өздеріне тиесілі жер пайларын ала алмай жүр. Айтуларынша бірнеше жылдар бұрын Ерагро серіктестігіне жерін тапсырған тұрғындар шаруашылық басшысы енді барлық аумағымызды өзіне тиесілі етіп алғысы келеді деп отыр. Так, молодежь, Тамара Тимофеевна, оставь молодежь, дай им работу, дай построить здание. Бұл сынды жиындар Архангельский ауылына үйреншікті жағдайға айналған. Себебі бірнеше жылдың жүзінде халықтың басым көпшілігі өзінің жер телімдерін берген Эрагро серіктестігімен арпалысып келеді. Сөздеріне сенсек, аталған шаруа қожалығының басшысы жерлерін өзіне қосып алып қайтармай жүрген көрінеді. Ноябрь айынан бері вот мы бәріміз жүгіріп кетіп жүрміз. Ну это невозможно. Мы Шушамонин 4 раз избирали, 4 раза его депутатом избирали. За это вы пользовать. Я ему два раза подходил, ты говорю, как депутат нам помоги. От хозяйства ТО Эрагро. Ол депутат ретінде де біздің жерімізде шаруашылық жүргізіп жүрген басшы. Ретінде де еш жақсылық жасамады. Жұмыс орны жоқ. Халық қайда барарын білмейді. Ауыл тұрғындары түгелімен жиынға шыққанымен оларды тыңдайтын ешкім бола қоймады. Олар өздерінің қапаланып тұрған серіктестік басшысы қайда екенін де білмейді. Айтуларынша соңғы уақытта тіпті ұялы телефонын көтеруден қалды дейді. Шамонин деген қайта бермей отыр халыққа. Енді халықтың қорқатыны келешекте мынау неге балаларымыз жерсіз қалатын түрі бар деп. Өзімізге бермей атқан жерді балаларымызға береме біз өлгесін. Эрагро басшысының кеңсесі Архангельский ауылында болмай шықты. Сондықтан да бұлар біздің елді мекенге келіп депутат ретінде болса да жағдайымызды бір білген жоқ дейді ашынған халық. Дегенмен серіктестік басшысымен осы жайында телефон арқылы хабарласып білген едік. Мен тұрғындарға айтқам, серіктестік құрамынан шыққылар келсе күзде шыға берсін, бірақ ауыл тұрғындарына игілік жасамады дегенмен келіспеймін. Мен тіпті есепшіме санатып қайда қанша қаражат жұмсағанымды да айтып бере аламын. Дегенмен жергілікті тұрғындар айтқан сөзіне сенбейді. Айтуынша бізді өзінің құрамынан шығарса да жер пайларын өзімізге қайтармай қояды деп қорқады. Қазір тұрғындар биліктің еш көмегі болмаған соң сот арқылы тиесілі жерлерін қайтарып алатын ғана мүмкіндігіміз бар деп отыр. Руслан Құсайынов, Қуанар Абдырахманов, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысынан.